Қарқаралды аққалаттылар тұрғын емен қамтамасы етілуде. Жас мамандарға жайлы жағдай жасау мақсатында қараусыз қалған жатақана қалыпқа келтірілген. Өңірге жұмыс сапарымен барған облыс әкімі құрылыс алаңдарында болып, дәргерлердің жай күйімен танысып қайтты. Бұл жаңа жайлы пәтерлерде 27 дәрігер тұратын болады. Мұнда тұрмыстық техника, жатын және ас үй жиһаздарымен қамтамасыз етілген. Денсаулық сақтау басқармасының басшысы Ержан Нұрлыбаев баспаналар бүгінгі күнде өз иелерін тапты дейді. Бұл кезінде иесіз қалған Қарқаралдағы жатақхана құрылысшылар нысанды қалыпқа келтіріп, енді мұнда жас мамандар тұратын болады. Жұмыс сапары барысында облыс әкімі 320 орынға лайықталған дене шынықтыру және сауықтыру кешенімен стол теннисі орталығында да болып қайтты. Үй кезегінде тұрған жандар үшін аудан орталығында 3 қабатты 4 үй салынуда, әрқайсында 18 пәтер болатын болады. Облыс әкімі мердігерлер нысанды уақытылы тапсыру қажеттігін қадап айтты. Бүгінде жоба қаржыланған, жұмыстарды кідіртуге негіз жоқ дейді облыс басшысы. Здесь уже большая часть очистных завершений, там штукатурка и шпатлевка стоит. Еңдіуақ ауылының тұрғындары келер жылы келелі өзгерістер күтуде. Мұнда дене шынықтыру және сауықтыру кешенінің құрылысы басталмақ. Сонымен қатар көшелерді жөндеуге және жарықтандыруға шамамен 250 миллион теңге бөлінбек. Егіндібұлақ ауылында Жеңіс Қасымбек нөмірі 43-ші мектеп пен мәдениет үйіне ат басын бұрды. Бұл нысандардың жөндеу жұмыстарының уақытын созылуы тұрғындардың палаңдаушылығын тудырған болатын. Мердігерлер жұмыстар бір айдың ішінде аяқталатынына сөз берді. Ауыл адамдары қалаға жеткізетін автобус қызметін жандандыруды сұраған болатын. Аймақ басшысы бұл мәселеде екі аптада шешімін табатынын жеткізді. Қарағайлы кентінде санитарлық дәрігерлік амбулаторияны құрылыс аяқталып, мектептегі жөндеу жұмысы белсенді түрде жүргізілуде. Облыс әкімі жол жөндеу жұмыстарының сапасына баса назар аудару керектігін қадап айтты. Қарқаралы мен Қарағайлының арасындағы мәселеде 2 шақырым жолды мердігерлер суық түскенше қалыпқа келтіруге сөз берді. Ал Қарағанды мен Қарқаралы арасындағы республикалық маңызы бар жолды жөндеу жұмыстары индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігімен бірлесе шешілетін болады. Аян Алматылы, Рустам Бараев, Николай Шевелев, 5-ші арна.